Кешар қадырлы көрермен, Түркістан арнасын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Дариға Мұхаддас. Алдымен аңдатпа. Атырау облысындағы Қызылқоға ауданын бүтіндей су басу қаупы төніп тұр. Ойыл өзеннің арнасынан асуына байланысты аумақта төтенше жағдай жарияланды. Тұрғындардың жай күйі қалай? Жалпы су ауданға көптеп келуде, бұрын соңды мұндай су болған жоқ. Су тасқынында зардап шеккен өңірлерге Түркістан облысы гуманитарлық көмек жіберді. 30 тонна тұрмысқа қажетті зат Ырғыз ауданының үйі су астында қалған тұрғындарына үлестірілмек. Түркістанда үй өртенді. Тілсіз жау 9 балалы отбасы тұрып жатқан баспананы күлге айналдырды. Жалдамалы пәтер иелері не дейді? Жанұя мүшелері аман ба? Мемлекет басшысы республикалық штаб отырысын өткізді. Онда мемлекет басшысы үкімет бекіткен су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасын сынға алды. Сондай-ақ су ресурстары ирригация салалары бойынша техникалық мамандардың тапшылығына назар аударды. Осыған қатысты үкіметке шұғыл түрде шешім қабылдауды тапсырды. Тасқынның алдын алу ісіне әрбір лауазым иесі тікелей жауап беруге тиіс. Сіздердің жұмыстарыңызды немқұрайлы және кәсіби міндетке сай келмейді деп бағаладым. Соның салдарынан азаматтарымыз үлкен материалдық шығынға ұшырады. Азаматтарға айтарым алаңдамаңыздар. Мемлекет сондай-ақ кәсіпкерлер барлық шығынды өтеп береді, бірақ қаржылық және саяси шығындар орасан зор. Оны да ескеру керек, сондықтан үкіметке жүктелер жұмыс көп. Қысқасы, талап қатаң болады. Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданында Елек өзеніндегі су деңгейі күрт көтерілді. Қазгидромет орталығының мәлімдеуінше қазір ол 785 сантиметрге жеткен. Су Ресейдің Орынбор облысынан келіп жатыр. Егер өзен суының деңгейі 800 сантиметрден асса, ауылдарға қауіп төніп ықтимал. Дегенмен Шыңғырлау ауданының әкімі Мұрат Өмірәлиев жағдайдың бақылауда екендігін жеткізді. Атырау облысындағы Қызылқоға ауданын су басу қаупы төніп тұр. Ойыл өзеннің арнасынан асып, Миялы ауылына қауіп төндіруіне байланысты төтенше жағдай жарияланды. Алғашқы кезекте әйелдер мен балалар және науқастар азаматтар қауіпсіз жерге көшірілді. Тұрғындар мектеп пен балабақша ғимараттарына орналастырылып жатыр. Қазіргі уақытта су басу қаупі бар Миялы ауылында бөгеттерді көтеру, жағаны ғайту, құмтолы қапшықтармен бекіту жұмыстары жүріп жатыр. Бұл жұмыстарға 500-ге жуық құзырлы орган қызметкерлері мен 3000-нан астам ерікті жұмылдырылды. Аудан бойынша 65 арнайы техника тартылған. Десек те әлі қаупі бар. Но қажетті керек но қапшықтар қазір дергізіне жеткізіліп, осы қазіргі уақытта таратылып берілді. Осы уақытта жұмыстар жасалуда. Мынау жалпы су ауданға көптеп келуде, бұрын соңды мұндай су болған жоқ. Мынау Миялы ауылын түгелдей су айналып кетті, бірақ десек те осы құтқарушылармен, осы жергілікті тұрғындармен, еріктілермен осы мынау қауіптің алдын алуға, қауіпті сейілту бағытында тиісті жұмыстар атқарылуда. Аудан бойынша 48 мың қапшық құмға толтырылды. Одан бөлек ұзындығы 26 шақырым, 350 метр биіктігі 2 метр бөгет көтерілді. Бүгін Ойыл өзенінің деңгейі 1 метр 20 сантиметрді көрсетіп тұр. Су деңгейі 2 метрге жетсе, ауылды су шайып кетуі мүмкін. Тұрғындар мұндай су тасқыны соңғы рет 30 жыл бұрын болғанын айтады. Миялы ауылын алып қалу жолында мынау 2-3 күннен бері жанталасып, жанқиярлықпен еңбек етіп жатыр. Мына жұмыс жасап жатырған адамдар соның барлығының куәсі. Қол көмегіне бірнеше азаматтар келіп жатыр бүгінгі таңда. Мынау бүгін ауылдың адамдары осы сумен үшінші күн ұйқысыз. Енді мынау жанқиярлық пен қорғап қалу жолында еңбек етіп жатыр. Енді осы судан аман өтейік. Ойыл өзені бойында орналасқан ауылдардан 2000-нан астам қой ешкі, 500-ге жуық ірі қара мен жылқы түйе қауіпсіз аймаққа шығарылды. Облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасынан қосымша 17 бірлік техника бөлінді. Жұмыстар тәулік бойы жүріп жатыр. Эльмира Тұңғатарова, Түркістан 24, Атырау облысынан.
Елімізде су басқан аймақтардан барлығы 11 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Су шайып кеткен 40 автожолды, көпірді, 39 жол төсемін қалпына келтіру жұмыстар жүргізілуде. Жалпы құтқару жұмыстарына 7 мыңнан астам адам, 2 мыңнан астам техника, оның ішінде су айдау құралдары, жүзу және әуе кемелері тартылған. Аймақтардағы қазіргі жағдай қалай? Толығырақ тілші материалынан көрейік. Ақтөбе облысында бұйыл 10-нан астам өзен арнасынан асты. Салдарынан 753 тұрғын үй, 10 әлеуметтік нысанды су басты. Бес аудан және облыс орталығы Ақтөбе қаласында төтенше жағдай жарияланды. Қобда ауылында Маңғыстау облысының құтқарушылары құм толтырылған 250 қаппен бөгет жасады. 7 мекенжайдан 4500 текше метр су сорылып, суға батқан 17 мекенжай бойынша үйлерден үй заттарын эвакуациялау жұмыстары жүргізілді. Павлодар облысында 18 үй су астында қалды. Жедел штабтың ақпарынша, өңір бойынша Павлодар, Ақтоғай, Железин, Успен, Ертіс және Тереңкөл аудандарындағы жекелеген үйлерді су басқан. Жалпы саны 8 учаскі бақылауда тұр. Батыс Қазақстан облысының Қасталов ауданында өзен тасып 22 ауылға қауіп төнді. 983 бас әрі қара және Бөрлі ауданында 31 бас жылқы қауіпсіз жерге айдалды. Айта кетсек, аймақта қызыл судың салдарынан 1000 мал қырылып қалды. Аудандарда құрылған арнайы комиссия өлген мал санын есептеу үстінде. Алматы облысында Ворошилов су қоймасы бөгетінің бір бөлігін су шайып 28 адам эвакуацияланды. Абырой болғанда ауылдарға су кірген жоқ. Су басу қаупы сейілмеген аймақтарда мектеп оқушылары қашықтан оқиды. Жалпы саны 3 миллиондай оқушы 4-90-ды үйінен оқып бастайды. Ал эвакуациялық орындардағы балаларға мектепке қажет киім мен оқу құралдары жеткізілді. Назым Қайратқызы, Қыдыр Өтеш, Түркістан 24. Түркістан облысынан Ақтөбеге гуманитарлық көмек жіберілді. Тұрмысқа қажетті 30 тонна зат апаттан зардап шеккен Ырғыз ауданының тұрғындарына үлестірілмек. Онда көрпе төсектен бастап киім кешек пен азық түліктің бәрі бар. Осыдан бірер күн бұрын облыс жастары «Күшіміз бірлікте» акциясын қолға алды. Ол үшін жастар орталығында арнайы штаб құрылған. Егіске өңірдің 17 аудан қаласындағы кәсіпкерлер мен үкіметтік емес ұйымдар қол үшін созған. Одан бөлек 100-ге жоқ волонтер жұмылды. Оған қоса бүгін бізден Түркістан облысынан бір топ ерікті жастар шығатын болады. Яғни оңға жоқ. Олардың мақсаты, негізгі мақсатымыз онда барудың. Біз ол жердегі құтқарушыларға және су тасқынан зардап шеккен азаматтарға 3 мезгіл тамағын ұйымдастыратын боламыз. Бір апта көлемінде. Бұл облыстан Ақтөбеге жөнелтілген көмектің үшінші легі. Алдағы уақытта өңір белсенділері тасқын судан залал келген өзге де аймақтарға көмек беруді жоспарлап отыр. Біршама волонтерларымыз 29 күні Ақтөбеге барып, сол жердегі Ырғыз ауданындағы зардап шеккен үйлерге азаматтарға қол көмегін созған болатын. Енді бүгінгі күнде өздеріңіз көріп тұрғандай, мен артымызда 30 тоннаға жуық зат тиеліп атыр. Алла жазса, қазір 1-2 сағаттың көлемінде Ақтөбеге жөнелтетін боламыз. Енді өзім тарапынан біріншіден жастарға рахметімді айтқым келеді. Өздерін барын, нарын көрсетіп, орталықтарда штабтарды ашып, ұйымдастырды. Қауіпсіздікті сақтау мақсатында зат тиелген жүк көлігін өңірдегі жол патрульдік полициясы Ақтөбе облысына дейін бастап барады. Айта кетсек, Түркістан мен Ырғыз ауданының ара қашықтығы 1000 шақырымға жуықтайды. Айдана Дүйсенбаева, Талғат Елеубеков, Түркістан 24. Түркістан облысының шаруалары көктемгі дала жұмыстарына кірісіп кетті. Жетісайлық диқандар сор шайу жұмыстарын аяқтап, жер жыртып ауыл шаруашылық дақылдарын себе бастаған. Облыс әкімінің орынбасары Ермек Кенжеханұлы бастаған жұмысшы топ бұл істерді арнайы барып көрді. Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне мемлекет тарапынан қолдау шараларын түсіндірді. Шаруаларды қандай мәселе алаңдатады? Көктемгі дала жұмыстарының барысы қандай? Оны толығырақ тілші айтып берсін.
Биыл жетсайлық шаруалар 79 000 гектардан астам алқапқа ауыл шаруашылық дақылдарын егуді жоспарлап отыр. Көктемгі дала жұмыстарына аудан бойынша 1091 ауыл шаруашылығы тракторлары, 1217 трактор тіркемелері мен 1039 бірлік ауыл шаруашылығы агрегаттары дайын. Дала жұмыстарын тыңғылықты жүргізу үшін өңір шаруаларына 2,8 000 тонна дизель отыны бөлініп отыр. Әр ауданда, әр ауылда жеке-жеке кездесулер өткізіп, осыны түсіндіру керек. Шаруаларға былайша айтқанда көмектесуіміз керек. Егер қажет болатын болса, менде әр ауданның орталығында мынау кәсіпкерлерге қолдау орталықтары бар. Сол кәсіпкерлерге қолдау орталықтарының базасында сервис еділа. Осындай бірінші сол кәсіпкерлерге қолдау орталықтары мамандарын үйретіңіздер. Бірінші, екінші мына бізде атамекен деген бар палата. Сол атамекен мамандарын үйретіңіздер. Жиында шаруалар үшін мемлекет тарапынан беріліп жатқан қолдаулар жайы сөз болды. Жұмысшы топ өкілдері жеңілдетілген несие мен субсидияларға қол жеткізу жұмыстарын түсіндірді. Шаруаларды несиелендіру жұмыстары ауданда жақсы жолға қойылған. Мәселен, Ырыс микроқаржы ұйымы арқылы 5%-дық несие арқылы 24 шаруаға 203,9 миллион теңге 40 қабат дақылына және 67 шаруаға 274,9 миллион теңге бақша дақылына несие берілген. Жалпы аталған бағдарламаға 1,4 миллиард теңге бюджеттен қаржы бөлінген. Яғни сіздер өтінім тапсыратын негізі өте қарапайым. Біріншіден сату туралы келісім шарттарыңыз болу қажет. Қайта өңдеу ұйымдарына екінші салыстыру актісі жеке деректерін толтыру қажет. Одан кейін электронды шот фактурасы болу керек. Сода электронды цифрлы қолтаңбаларыңыз болса, аталған мемлекет қолдаулардың барлығын былайша айтқанда қол жеткізуге мүмкіндіктеріңіз бар. Басқосуда құрғақшылықтың алдын алу үшін су үнемдеу технологияларын енгізу, ауыл шаруашылығы техникаларын жаңарту, сондай-ақ өңірде жылыжай шаруашылығын дамыту бағытында ұсыныстар мен пікірлер де айтылды. Сондай-ақ жыл сайын мақта егістік алқабын азайта отырып, жүгері мен дәнді бұршақты дақылдарды алмастыру жайы да қозғалды. Шаруаларға минералды тыңайтқыштар мен дақылдың тұқымына қолданған су жүйесіне мемлекет тарапынан инвестициялық субсидия да қарастырылған. Жетісай ауданынан Алия Мұхтарқызы, Бексұлтан Бекпатша, Талғат Елеубеков, Түркістан 24. Еліміздің өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев түркістандық кәсіпкерлермен кездесті. Жиынға кәсіпорындар мен құрылыс ұйымдарының өкілдері қатысты. Олар бизнесті жүргізу үшін жағдайды жақсарту бойынша ұсыныстар мен мүмкіндіктер қарастыру жайын талқылады. Жиынның басы жаттанды мәтінмен емес кәсіпкерлердің көкейтесті сауалдарынан басталды. Өңірдің бизнес саласындағы өкілдері бірнеше тақырыптың түйінін тарқатты. Мәселен, шикізатты экспорттау лицензиялау жайы сөз болды. Кәсіпкер Нұрлан Леспеков кірпіш өндіруде сапаға ешкім мән бермейді, тиісінше нарықта сапасыз тауарлардың қаптап жүргенін айтты. Ресейде сондай орган бар, құзырлы орган өндірістердің сапасын тексеріп, құрылыс материалдардың сапасын тексеріп отырады. А бізде ондай орган жоқ, сондықтан қандай зат арзан, и сол зат рынокта жүреді. Сезонда келеді, и қалтасына салатта олар кетіп қалады. Министр елімізде сапаға жауап беретін мемлекеттік органның бар екенін алға тартты. Онда тауардың сертификаттау жұмысымен сапасы тексеріледі. Проблема бар. Ол тек құбырға, кирпішке байланысты емес. Осы проблема шешу үшін ең басты нақты сертификация жасамыз қажет. Соны бірнеше рет осы мәселені көтерді. Тағы да көтереміз премьер-министрдің алдында және сауда және интеграция министрінің алдында. Ол өте өзекті мәселе. Шикізат тапшылығы мәселесі назардан тыс қалмады. Басқосудың негізгі мақсаты отандық кәсіпорындар мен өндірушілерді қолдау, яғни еліміздің тауарларын өзіміз қолданатын деңгейге жеткізу, дейді Қанат Бейсімбайұлы. Қазіргі таңда көп біздің кәсіпорындары, мысалы 100% қуаттылығы болса, тек 30%-ға дейін загрузкін бар. Соны загрузкіні арттыру үшін заказбен бүкіл Қазақстанның кәсіпорындары қамтамасыз ету. Қазіргі таңда осы мақсатқа ұзақ мерзімі келісім шарттарды дайындап жатырмыз. Себебі ұзақ мерзім келісім шарттар, офтейк контрактар кәсіпорынға ұзақ мерзімі жоспар болжамды жасау мүмкіндік береді.
Бұдан өзге өңірлік индустриалдық даму картасын әзірлеу қажеттігі айтылды. Министр өз кезегінде айтылған ұсыныстарды толық қолдайтын жеткізді. Шынар Әділханқызы, Медет Бірәлі, Түркістан 24. Келестік тұрғын үйінде шұлық өндіріп табысқа кенеліп отыр. Небәрі 4 адам жұмыс істейтін цех тәулігіне 300-ден астам шұлық өндіреді. Өнімге сұраныста жоғары, себебін әріптесім Нұрдаулет сыздық айтып берсін. Тұрапбаевтардың бір тәулігі осы жұмыс алаңында өтеді. Тоқыма станогына жіпті жалғап, қажетті көлем, түсімен формасына қарай 3 минутта бір шұлық шығарады. Келесі кезең тігі құрылғысына жалғасады. Жабдық 30 секундта бір жұп шұлықты тігіп шығады. Жартылай дайын болған өнім 250 градусық үтікке жөнелтіліп, форма беріледі. Осылайша 4-5 минут шамасында бір шұлық дайын болады. Минутына 4 минутта бір пар нәске шығарады. Өздеріңіз қалағанша жәнде найк өзінің эмблемаларын қоюға болады. Кәдімгі компьютеріне енгізіп, флешкасынан дайын аласыздар. Кәдімгі дайын продукция болады ғой, несі. Дайын нәске шығарып, дайындалып шығарады. Кәсіпорын өзіне қажетті шикізатты Өзбекстаннан алдырады. Мекеме бір айда 500 келіге дейін шикізатты кәдеге жаратып, одан 10 тоннаға жоқ шұлық жасайды. Сұраныс түскен нәскелеріміз осылар. Сұраныс түскен осы жерге қойып қоямыз біз. Уже қазірге бізде қазірге сұраныс мына нәске, иә, осыдан уже біз 2000 тоқуымыз керек. Біз нарықты таразға салып шығарамыз. Мына 9 граммдық нәске осыған қарай бұның бағасы шығады. 9 граммдық, ал мынаныкі де солай. Демек шұлықтың бағасы 22 грамм, иә, грамм салмағына байланысты, иә. Бүгінде елімізде тоқыма өнеркәсібіне сұраныс жоғары. Мәжіліс депутаты Қайрат Балабиевтің айтуынша, елімізде сатылатын шұлықтың 80% шекара асып келетін көрінеді. 2024 жылғы есеп бойынша елімізде тоқылған және трикотаж шұлық бұйымдарын өндірумен айналысатын небәрі 24 өндіріс бар екен. Оның ішінде бір ғана кәсіпорын орта бизнес болса, ал қалған 95-те 8% шағын бизнестің қатарында. Нұрдәулет сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістанда 9 балалы отбасы тұратын жалдамалы пәтер өртеніп кетті. Бүтін бір отбасы әпсәтте осылайша далада қалды. Әйтеуір бір жақсы жанұя мүшелерінің барлығы дінаман оқиға күні кеше болған. Тілсіз жау қалай және қайдан шықты? Келеңсіз жайттың жай жапсары туралы толығырақ тілші репортажында. Бос жатқан бесік, күйік шалған ас үй жиһаздары. Бұл екі бөлмелі жалдамалы пәтердің қазіргі жағдайы. Оқыс оқиға шамамен түскі сағат 1 мен 2 аралығында болған. Бұл сәтте балалардың әкесі жұмысқа, ал анасы оқу құралдарын алу үшін базарға кетіпті. Тапа-тал түсте шағын үйде шиеттей балашаға тек өздері қалған. 9 балалы отбасы дәл осы аяда үйде тұрып келген. Үйде қалған балалардың ересегі электр сымдарынан жарық шығып жатқанын байқайды. Сөйтеді де қалған бауырлары мен бесікте жатқан сәбиді жалма-жан сыртқа алып шығады. Ал өрт сөндірушілер келем дегенше үйдің жартысынан көп бөлігі отқа ораныпты. Көп балалы жанияның отағасы жанармай бекетінде жұмыс істейді, ал анасы болса үй шаруасында. Базарда жүрген Мейрамкүл Шақыпова жайсыз хабарды көрші үйде жұмыс істеп жатқан құрылысшылар жеткізіпті. Айтуынша үйдегі электр сымдарынан бұрын да ақау шыққан екен. Бұрын бір қыста жаңа төбеден түннің жанында от шыққан, сөйтіп ойбай газ өртенейін деп атып газге жүгірсек төбеде от шығып жатырған, сонымен квартираның егесіне айттым, бірақ әпше төбеден жаңа замикат етіп жатыр деп сол кезде жөнде деген жөндетуге бердіп, сол кезде бір жөндегенбіз. Одан кейін енді шығып тұр ғой, тағы да қайталанып тұр ғой. Өртті алғаш байқағандардың бірі Динара Жиенбаева. Бұл сәтте есік алдында шаруалармен жүрген ол будақтаған қара түтінді көреді. Алғашында біреу қоқыс өртеп жатыр ма екен деп ойлап қалған ол артынша үйдің өртеніп жатқанын біледі. Сол сәтте сыртқа шығып үлгерген балаларды түгел қарама-қарсы үйге апарған. Тіпті жұртшылықтан көмек сұрап әлеуметтік желіге видеода жариялап үлгеріпті. Жанияның жағдайына алаң болған жомарт жандар Динараның телефонына күні-түні тыным бермепті. Тұрғындардың бәрі түнімен тоқтаған жоқ, телефонымызға тыныштық болып жатқан жоқ. Барлығы барынша кием, кілем, ыдыс-табақ, тамақ алып кеп беріп жатыр. Сонымен түнделетіп бір жерден 28-ші көшеден Шоқтас көшесінен бір тұрғын, рахмет сол кісіге, жаңағыдай белсеніп сол үйін берді. Времянкасын пока отырсын деп квартира есебінде. Сол кісінің үйіне апарып түнде зил бір кісі кеп зилді әкелді. Осы ауылдың тұрғын 5-6 әйел бар, басқа бар, машинамен келіп көшірдік бұл кісілерді. Ал электр сымынан жарық шыққан алғаш байқаған кішкентай Аяру дереу бесікте жатқан бауырына жүгірген. Біз сыртқа шығып қайта кіргенде өрт басталып кеткен еді, дейді ол. Сол кезде
біз бөбелерді алып сартқа шық кеткеміз. Сол кезде біраз сартта ойна жүйін кезде Райна ашке кіріп, залдың айнасын ашып қойған тұғын. Сол кезде біраз уақыт сартта ойна жүйін біз. Сол кезде балосаға айтты, түкбір мен асқанының айнасын ашып қойш деген. Сол кезде енді кренеткен кезде үйірден атты. Сол кезде біз ажылды, анай біз кіріз алды. Бір күнде бар дүниесінен айдылған отбасы қазір уақытша басқа пәтерде тұрып жатыр. Өкінішке қарай тілсіз жаудың кесірінен құжаттармен қоса балалардың оқу құралдары мен киімдері де түгел күлге айналған. Бірақ сабақ түгілі дәл қазір бұл отбасына бас қайғы болып тұрған жайы бар. Бағдәулет Анарбай, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Ақтауда Номад ММА турнирі кезінде спортшы көз жұмды. Қайғылы оқиға Батыр спорт кешенінде Номад ММА бойынша балалар, жасөспірімдер, жастар және ересектер арасында облыстық чемпионат кезінде болды. Әлеуметтік желіде қайтыс болған спортшының қарсыласымен жекпе-жегінен бейне жазба тарады. 17 жастағы спортшы жекпе-жек кезінде қарсыласының соққысынан құлаған. Спортшыға алғашқы көмекті спорт кешенінің медициналық қызметкерлері көрсетті. Оқиға орнына жеткен жедел жәрдем жас жігіттің өмірін сақтап қала алмады. Марқұмға сот медициналық сараптама тағайындалды. Бұл дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 104-ші бабы, 1-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс тіркелді. У меня он занимался где-то 3 месяца. 3 месяца и никогда он спортшы кикбоксингтен әлем чемпионы болған. Менде жаттыққанына 3 ай. Оның қандай да бір сырқаты болған емес. Бұрында талай жарысқа барған азамат қой. Бірінші раунд ол 20 секундта жеңіспен аяқтап, екінші раундты бастаған кезеді. Өте қайғылы жағдай. Мұндай үлкен жарыста тек дәрігерлер отырмай, жедел жәрдем көлігі тұруы керек деп ойлаймын. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елордада экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот процесі жалғасып жатыр. Өткен аптада жәбірленуші тараппен бірқатар куәгерлерден жауап алынған болатын. Бүгін сот отырысы барысында Қуандық Бишімбаевтан жауап алынды. Дәл осы сәтте қайтыс болған Салтанат Нүкенованың анасы шыдамай сот залында шу шығарды. Сохраняйте порядок в зале суда. Это все-таки судебный процесс. Так, пожалуйста, пройдите. Пройдите в другое помещение. Салайық өткен жылы 9-шы қарашада Бақпен телеграм арналар бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев Астанада елін ұрып өлтірді деген күдікпен ұсталғанын хабарлады. Кейінірек ақпарат ресми түрде расталып, күдікті қамауға алынды. Мұхтар Шерім қазақ сатирасының көрнекті өкілі. Биыл оның шығармашылық салада жүргеніне 50 жыл. Бүгіні күлкі күніне орай Түркістан қаласында Райымбек Сейтметов атындағы Сазды драма театрында сатириктің арнайы кеші өтті. Онда мистер Мұхтар театрының ұжымы автордың интермедияларын сахналады. Жұртты күлкіге қалдырған кеш жайында толығырақ тілші тарқатсын. Шын белесі қазақтың осы болды дерегі. Бірі жалап ерінді, басымен ұрды желінді, сиыр байқысымен үреп төрт емшегі керілді. Мұхтар Шерімнің жеке кешінде ине шаншар орын болмады. Концерт басталған соң сатирик өзінің қуанышын қаламынан туылған сатириялық үзінді оқып өлеңмен жеткізді. Кеште екі қойылым сахналанды. Барлығының өз айтары бар. Айта кету керек, кеш иесінің шығармаларын көптеген театр ұжымдары өз репертуарларына енгізген. Бұл жалпы дайындыққа бізде бір ай көлемінде уақыт кетті. Бүгінгі керемет концертімізге екі интермедия алып келдік, екі қойылым алып келдік. Біріншісі прокурордың қызы деген жаңа әзілі шындық аралас, ақиқат аралас көрініс. Халық шегі қатып күлмесе де, енді жалпы ойланатындай тақырып алып келдік. Екіншісі жаңағы бізде енді Мұхтар ағамыздың жазатын сатирасын барлығы бізде саясат жөнінде ғой, енді бойынша. Енді ұңқета қалды деген бізде көрініс бар. Балкондағы. Соны балконнан құлайды кейіпкерлеріміз. Сол жердегі қызықтар, саясат аралас қызықтар болады бұл жерде. 1957 жылы 12 желтоқсанда Бәйдібек ауданында дүниеге келген Мұхтар Шерімнің «Алиманның әңгімесі» атты алғашқы әзіл әңгімесі аудандық газетте жарияланған. Ал еңбек жолын өзі туған ауданындағы Алғабас газетінен корректор болып бастаса керек. Кейін республикалық газеттерде қызмет етіп жүріп те ол күйбең тірліктен қажыған халықтың көңіл-күйін көтеру мақсатында сатира жанрын
жанрында түрлі шығармалар жазып жүрген. Түркі жәрмекесін ұйымдастырғам 86 жылы. Бірінші рет машина строитель ол кезі сөйтіп аталады. Қазір балет театр, сонда өткізгенбіз. Мәдениет басқармасын бірігіп. Содан бері пәленбай жыл болды, сол түркі жәрмесі өтіп келе жатыр, кейін кезде тоқтап қалды енді. Ал енді осы биылғы түркі күні күлкіні жаңғыртайық деген ниетпен әрі менің ойлап қарасым шығармашылығыма 50 жыл толыпты. 50 жылда әрине аз емес. Сонда 50 жылда мен жазғаным бар, сызғаным бар, оқығаным бар, тоқығаным бар, шоқығаным бар. Сондықтан бүгінгі кеш өте қызықты өтеді ғой деп ойлаймын өз басым. Әрине менің сатираларымда көбінесе отбасы, ошақ қасынан гөрі әлеуметтік мәселелерді, халықтың жүрегінде жүрген қыжыл, дызыл, ызыңдардың бәрін жазып, соны сахнаға көрсеткенде өзім құптаймын. Шығармашылық кешке арнайы ат басын бұрған сыйлы қонақтардың да қатары қалың болды. Кеш соңында жиналған қауым күлкіге қарық болып, мерекелік кеште риза болып тарқасты. Қарлығаш Зіретберген, Талғат Елеубеков, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24. Сарағаштық саудагерлер қолы босай қалса кітап оқиды. Себебі қала орталығындағы базарда кітапхана жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ мұнда жақын маңда тұратын оқушыларда жиі келеді. Білім орталығына қандай кітаптар бар, ерекшелігі қандай, толығырақ тілші тарқатсын. 13 жастағы Лаура Оразалының қолындағысы Абдулхамид Мархабаевтың «Қызық қиял» кітабы. Әңгіме фантастика жанрында жазылған. 7-ші сынып оқушысы кітапты 2-3 күнде аяқтаймын деп отыр. Себебі оған оқиға сюжеті қатты ұнапты. Бұл кітап маған өте қатты ұнапты. Бұл жерде көрмесе детектив жайлы деп ойлаймын. Басында солай көрінді. Айына, жылына 3-4 рет әкелемін. Себебі бұл жерде тыныштықта отқан жақсырақ. Және де мен бұл жерге аптасына 1-2 рет келемін, қолым босық кезде. Кітапхана тек жастарға ғана емес, ересектер үшін де жайлы орын. Себебі мұнда оқырмандар талғамына сай 500-ге жуық кітап қоры бар. Оның 100-ден астамы ауыл тұрғындары сыйға тартқан. Оқулықтардың дені балалар қазақ әдебиеті заманауи классика жанрында. Сондай-ақ жергілікті ақын жазушылардың да еңбектері бар. Ақ түйін деген кітапты мен алдын ала келген оқта ашқанда бергем. Енді бүгін мына тастанды тағдыр деген кітапты алып келіп беріп отырмын. Бізден кейінгідей жастар осы жерде көп. Мен үгіттеп атқан жігіттерім бар, келген маған келгендерім бар, айтамын, мына жерде жақында кітапхана ашылған. Орталыққа бара алмасаңдар, осы жерге келгенде алыңдар, оқылады деп. Келгендер бар, мына Құдайға шүкір. Бүгінде кітапхана оқырмандарының саны 150-ге жуықтаған, дені базар сатушылары. Айта кетейік, Сарағаш базары бірнеше бөліктен тұрады. Ал кітапхана орналасқан аумақта 250-ден астам сатушы бар. Сондай-ақ сауда алаңына күн сайын 1300-ге жуық адам келіп тұрады. Мекеме әкімшілігі тұрғындар талғамына сай кітап қорын жаңартып отырамыз дейді. Бізде енді көпшілік кітапхана болғандықтан жалпы сала бойынша бізде барлық саланың кітаптары бар. Сондықтан бізде 5 жастан бастап, әріп танығаннан бастап жалпы, 5-6 жастардан бастап, үлкен қарияларға дейін кітапханамызға келіп кітап оқиды. Ал мына біздің қарияларымыз көбіне, енді ол кісілердің кітапханаға келуі қиындағаннан кейін, олар бір келген кезде қолдарына 10-нан көп кітап алып кетеді. Сон бір ай көлемінде оқып, айына бір ретке ол кісілер тапсырып кетеді. Сол 10 кітапты оқып алып келіп, қайтып алып кеп береді. Айта кетейік, Сарағаш ауданында 35 кітапхана бар, соның біреуі балаларға арналған болса, екіншісі орталық кітапхана. Қалған 33-і ауылдық мекеме санатында. Оларда 30 мыңнан астам оқырман, 400 мыңнан астам кітап қоры бар. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістанда бокстан Бекзат Саттархановты еске алуға арналған жастар арасындағы 22-ші халықаралық турнир басталды. Дүбірлі додада Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан елдеріне келген 220-ға жуық спортшы 19 салмақ дәрежесінде сынға түседі. Сидней олимпиадасының жеңімпазы Бекзат Саттархановтың туған күні қарсаңында ұйымдастырылған жекпе-жек жылдағыдан ерекше дейді ұйымдастырушылар. Бұл турнир осымен 22-ші рет халықаралық дәрежеде өткізіліп отыр. Жарысқа алыс жақын елдерден және еліміздің әр облысынан 250-ге жуық спортшы қатысуда. Олар 19 салмақ дәрежесінде сынға түсіп жатыр. Бұл жарыстың керемет деңгейі өте жоғары. Келатқан Азия біріншілігіне қатысатын балалар мүмкіндік алады. Одан кейін шетелдегі шығатын үлкен жарыстарға мүмкіндік алады. Шаршы алаңда алғашқы болып Абай облысынан келген Абай Төлебеков пен қырғызстандық Данияр Жаппаров 51 келі салмақта сынға түсті. Төрешілердің шешімімен қырғыз елінен келген 16 жастағы боксшы жеңіске жетті. Ол халықаралық турнирге бірінші рет қатысып жатқанын және Бекзат Саттархановты үлгі тұтатынын айтты. Жеңіске жетемін деп келдік.
3-4 жыл болды. Чемпион болып кетебіз деген үміттеміз. Қарсыласым бой ұзын екен. Жақсы мұсташты. Жақсы әрекет қылдық. Біз жылдай болып қалды. Жақсы. Турнирдің ашылуына арнайы келген олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов аталған жарыс еліміздегі ең беделді байқаулардың бірі деп атады. Бұл жас боксшыларға үлкен аренаға шығуға зор мүмкіндік, деді ол. Республикалық турнирлер өте көп, бірақ Бекзат Сатырханов, олимпиада чемпионы Бекзат Сатырхановтың турнирі ол ерекше. Орын өте бөлек. Бұл турнирге жастар құрама командасы ерекше дайындықпен келеді. Осы жарыстарда біздер көптеген жастарымызды Азия чемпионаты, әлем чемпионаттарына іріктеу турнир ретінде де қолданып кетеміз. Неге десеңіз, бұл жерде өте мықты Өзбекстан боксшылары келеді, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресейден және кезінде өздеріңіз Кубадан да келген. Турнир 4 сәуірге дейін жалғасады. Дәл сол күні Бекзат Саттархановтың туған күнінде жеңімпаздарға белбеу, медаль және диплом табыс етіледі. Әлия Мұхтарқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24. Түркістан телеарнасында тағы да жасанды интеллект функциясы іске қосылды. Олы бүгіннен бастап Түркістан ТВ сайтындағы оқырманның кез келген сұрағына жауап береді. Сауалды қай тілде қойсаңыз да ауызша әрі жазбаша түрде ақпарат аласыз. Бұл функционал ChatGPT мен байланысқан. Енді бұл оператор 24/7 байланыста болып, сіздің көмекші құралыңызға айналмақ. Ал бізде қазірге осымен келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер. Түркістан телеарнасы шаңырақта қосыл болсын.